Alak töbülüktür üylerin tasta baska jaka konus audarıp jatır. Ütkene kalada kaptagan kan sorguş kandala şıdatpay jatkan görünüp. Aşuların arnamız arkılı jetkizgen tırgındar jağdaydı bile tura sanitar mamandar mindettirine at üstü karap otur. Jergilikte bilikte şarasızdık tanıttı dep kınjılat. Осы үйден басталды кандала, бүткіл киімдері, жаңағы көпшік көрпелерінің бәрі тек кандаладан толып өріп атты. Содан мен көршісі менің үйіме келді, содан жағалап ары қарай кетіп атыр. Бүтіндей бір үйдің тұрғындарын шулатқан кандала міне осы пәтерден шыққан. Тұрғындардың айтуынша, қан сорғыш қазір 5 қабаттың бәрін жайлап алыпты. Онсыз да іргесі сөгіліп, төбесі тесіліп, жертөлесі суға толған көп қабатты қан сорғыштарға жайлы мекен болды дейді азаматтар. Қаптап кеткен қандаладан кейбір тұрғындар бала шағаларын алып, уақытша басқа жаққа көшуге мәжбүр болыпты. Кандала бүкіл үйде бар. Бүкіл үйде бар. Кешегіде мына апаларымыз айтып отыр, үйдің тауып алдық, диванымызға дейін лақтырып отырдық мысалы. Дүние мүлкіміздің бәрін лақтырып отырдық. Сол қандала үшін. Көмек ешқандай көмек жоқ. Подвал екі бастан шырып іріп отыр, төбеміз іріп шырып отыр. Бір күні мынау құлайды. Ана басқа Қазақстандағы үйдің енді жоқ сап құлайды. Вот сол кезде, когда жертвы будут, вот сол кезде көретін. Кешке деген бұл осы жоқ мүмкін. Өзіңіз не тұрасыз? Мына подвал деген суға кетіп отыр. Ешкім бюджеттен ақша бөлінбейді. Өзі қарапайым халық. Мына айлығымыздан бөліп осы подвалға өзіміз бөліп. Өзіміздің тіршілігімізді көріп тұрасыз. Бір қызығы қаланың қақ ортасындағы күйі кеткен бұл үй бірде бір мекеменің балансында болмай шыққан. Жан жақтан көмек сұрап жан ұшырған тұрғындар ешкімнен қайыр болмағаннан кейін өздері қолда бар дәріні пәтерлеріне сепкен. Бірақ мұндай дезинфекция қаптаған қандалаға уыла қоймапты. Қараусыз қалған үйдің тұрғындары қандаладан толық айығу үшін енді өздері қор жинап жеке дезинфекциялау орталықтарына жүгінулері қажет. Өйткені жергілікті билік тарапынан тұрғындарға ешқандай көмек көрсетілмейтін болды. Бұл дейтін қалалық акиматтың, я болмаса болмаса қалалық мәселеде шешілетін жұмыс емес бұл. Бұл тек тұрғындардың өз жеке меншігіндегі мәселе, құқығындағы мәселе болғасын, бұл өздерінің жеке қаражаттары мен жергілікті санэпидстанция деген бар, я болмаса басқа жерден бір у сатып алып өздерінің пәтершілік жұмыстарын өздері атқаруға тиісті. Жергілікті билік тұрғын үйдің 10 жылдан бері ешкімнің қарауында болмауына тұрғындардың өздерін кінәлейді. Өткені қанша рет көршілес пәтер иелері кооперативтеріне қосқысы келгенмен тұрғындар көне қоймапты. Мамандар алдағы уақытта осы тұрғын үйді назарға алып, басқарушы компаниялардың біріне өткіземіз деп отыр. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысынан.